Ортохламор юнуганы электрика сол мэлтэг болан таас чогу тияяр улахан масиналар прецева соғайаннылыр. Ол кудык бир масина ортотынан 10-12 тоннаға дерек таас чогу тиянер. Ирақ бөй электрика уонағы час устата аяннан тияллер. Күн бүгін саға спецтранстехника терілтеттен көмеға камастыр кілін үледелдер. Бұқұрдық әрсырдаттан үрінай құчолынай ғатас жоғытен әрі ұлақан масыналар очараттан тұралылар. Құлқұрдық нехелектерге сол ақылығыттан техникалар күні көтіп тәкке аянныылар. Вот заезжают машины, взвешиваются пустыми, сколько машина весит. Проезжают, загружаются. Тейі тағы үлетігер аспыт сезонға 17 масына бұланы тұлыр бұтболлағына бұйылғы жылғы сол бұстар мөлтіғіттен саға спецтранс техника тәрілтеттен көмек әлі. Амматтан соппар Виктор Лазукин бәғаға сылғы ғытартан кәлбет болылағына бүгін чоғын тені әт қатыңнаққа аяннаата. Чепчеке бай әді бәң қалы, бұйыл көптік. Онтыған қолыр те бәғаз жүбетен 12 рет онына болаңдық. Атағын чығай боланы 13 санарғы тиер. Эти курдык быйылгы кыстыкка Ортахалма оройонугар тии тахы үлетигер ыр хаттар вескетилер. Ордук Березовкан хилегер. Ол курдык оройон кенеттен 204 километр тейитче кая быйыгар турар бөхөлекке далы сол кайыстыбатын үлехеттере 4 километрге эрэтийдилер. Предусмотрено перевести 13 800 тонн каменного угля до наслегов. Выполнение сегодня составляет только 15%. На сегодняшний день по наслегам вывезено всего 2576 тонн. Это каменного угля. Айылға содолыттан әмсәғалі әбіт Ортахалымаға күн бүгін тейі тағы үлетігер балғыңе итіннек. Онтын бүгін бат, баянной техника, Урал итенне везде ход, Березовка солығар көміға аянна аталар. Александра Хабычарова, Саха телевидениеті, Ортахалыма.